Мен әдебиет атындағы орта мектептің 8-ші сынып оқушысы Жақыпбар Нұрсұлу қанатқызы. Өз елін сүймеген адам еш нәрсені де сүйе алмайды деген Байронның сөздерімен өз жұмысымды бастағым келіп отыр. Әркімге туған жері, елі қымбат. Менің ойымша, адам баласы үшін туған өлкесінен артық еш нәрсе жоқ. Себебі бұл мен түгіл аялаған анамыз, қолпаштаған әкеміз, туған туыс, жора жолдастың кіндігінен қан тамған туы білген жеріміз. Қасиетті осы жерде білім нәрін сусындаған мектебім, балалық шағым өтіп жатқан ауылым бар. Осы ауылымда бізге білім нәрімен сусындатып жатқан мұғалімдер өте көп. Және де осы жерде мен тарих пәнінің мұғалімі Қалдыбекова Нұрғали апайымды айтқым келеді. Бұл апай бізге осы туған жеріміздегі болған оқиғаларды, біздің тарихымызды бізге беріп, білім нәрімен сусындатуда. Және де туған өлкемізге келетін болсақ, егер менен сен не үшін туған өлкеңді сүйесің деп сұраса, мен мүдірместен Мұқағали атамыз айтқандай күн мен түнін қыбырлаған жәндігіне дейін сүйемін дер едім. Өйткені менің туған ауылым шежіреге, өнерге толы. Сол ауылыма тоқтала кетсем, Жайылма ауылы. Жамбыл облысы Сарсу ауданы, Жайылма ауылдық округінің орталығы. Аудан орталығы Жаңатас қаласынан солтүстік батысқа қарай 40 шақырым жерде. Ауылда Айтеке би атындағы орта мектеп, дәрігерлік емхана, ауылдық клуб үйі, балалар өнер мектебі, Бөрібек Тоғызақбаев атындағы балалар жасөспірімдер спорт мектебі, Балауса балалар бақшасы жұмыс істейді. Ауыл бұрынғы Калинин атындағы және Жайылма кеңшарларының орталығы болған. Ауылымыздан белгілі артист, кинорежиссер Асанәлі Әшімұлы, ұзақ жылдар Қазақ КСР байланыс министрі болған Абдыразақ Елеубаев, әйгілі жезтаңдай әнші Сәуле Жанпейісова, Ардақ Исатаева, көрнекті жазушы Берік Шаханұлы, Пернебай Дүйсенбин, белгілі журналистер Қали Сәрсенбай, Абдуәлі Әлі, Болатбек Төлепберген, Кеңес одағының батырлары Асылбек Жасымбеков, Берген Исахановтар шыққан. Сонымен қатар қара белбеу иесі, республиканың чемпионы, Түркиядағы халықаралық турнирдің жеңімпазы, 1993-1998 жылдардың арасындағы республикалық жастар құрамасының аға жаттықтырушысы Қайрат Төкенұлы Қырғызбаев та осы ауылдан шыққан тұлға. Біз бүгін ұлтсауымыздан шыққан танымал тұлға Қайрат Төкенұлы жайында айтатын боламыз. Қайрат Төкенұлы Қырғызбаев ағамыз Жайылма ауылында мектеп бітіріп Алматыға жол тартты. Алматы қаласында университетті тамамдап, таэквондодан Мұстафа Өзтүріктің шәкірті атанды. Мұстафа Өзтүрік ағамызбен көптеген еңбек етіп, қазіргі таңда алға қарай ұмтылып, таэквондо федерациясының президенті атанды. Және де өзімен бірге көп деген шәкірттерді тәрбиелеп алға қазіргі таңға әкелді. Және де біз қазіргі таңда ағамыз 2 ұл, 1 қыз тәрбиелеп өсірді. Бір немересін сүйіп отыр. Енді біз осы Қайрат ағамызбен сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Сәлеметсіз бе Қайрат аға, біз сізбен бүгін сұхбаттасатын боламыз. Менің қоятын алғашқы сұрағым, сіз неге осы спорт түрін таңдадыңыз? Бұл спорт түрін таңдаған себебім, бұл спортты әлемге әйгілі қазақтың біртуар батыры бұл айтқанда Мұстафа Өзтүрік алып келген спортты таэквондо деп. Сондықтан да сол спортты таңдап, сол кісіге шәкірт болдым. Өйткені бұл спорт түрі олимпиадаға енген олимпиада спорты. Дүниежүзінде былай айтқанда өте кең дамыған 200-ге жуық мемлекет осы спорт түрімен шұғылданып, олимпиада спорт түрі бір жағынан. Өйткені әр спортшының спорт сүйер, спортшының басқаның бәрінің арманы не олимпиада шыңына шығу. Сондықтан осы спортты таңдадым. Бұл спорт түрін таңдау сіз үшін оңай болмады ма? Және де қандай қиыншылықтар туғызды? Әрине, әр спорттың өзінің қиыншылығы бар. Мен енді бұл спортқа дейін, бұл таэквондо спортына айналысып, бұл еркін күреспен айналысып, ауылда
сондықтан бұл спортты біз үшін жаңа спорт түрі болды. Жаңа айтып өткенде Мұстапа алып кеткеннен кейін, алып келгеннен кейін. Әр спорттың қиыншылығы бар. Бұл спорттың да өзінің қиыншылықтары бар. Өйткені бұл шығыс жекпе-жегі. Бұл жерде өте адамға төзімділікті, парасаттылықты, шыдамдылықты, тәртіпті, соны көп философия жағынан. Сіз осы спорт түрімен қанша жасыңыздан бастап айналыстыңыз? Бұл спорт түрімен мен университетте оқып жүріп, оны армиядан келгеннен кейін 20-дан асқан жасымда айналыстым. Сіздің әлем бойынша қандай жетістіктерге жеттіңіз? Мен енді әлемдік додаға шыққаным жоқ, бірақ Европалық додаға шығып, сол 92 жылы Мұстапа Өзтүріктің шәкірт ретінде өзім бірге бар Турцияда чемпион болған. Әлем бойынша жетістіктерге жеткен менің шәкірттерім олимпиадаға қатысты, әлемнің жүлдегері болды, Азия ойындарының жүлдегері болды. Азия ойындары деген Азияның олимпиадасы, одан кейін Азия чемпионатында, халықаралық әлем кубоктарында, басқа да Қазақстан чемпионы, басқа да үлкен жетістіктерге жетті шәкірттер. Сіздің қазіргі таңда өзіңіз секілді шәкірттеріңіз бар ма? Әрине, Нұрсұлу, шәкірттерім көп. Өзімді ұқсамақтық өзімді асып кеткен шәкірттерім бар. Мыңдаған шәкірттерім өтті. Алды халықаралық үлкен дәрежедегі мастер спорталар. Бағана айтып өткендей, үлкен чемпион болған. Қазір өзімнің шәкіртім Әділхан Рахым деген бар. Ұлттық құрама сапында жүр. Жаңағы не? Осы биылғы болатын олимпиадаға дайындалып жүреді. Ол олимпиаданы пандемияға, коронавирусқа қарсы келесі жылы ауыстырды Токиода. Соған дайындалып жүр. Қазір үлкен шәкірттен бірі сол. Қайрат ағаға өте көп рахмет айтамыз. Бізге өзінің өміріндегі болған оқиғалар жайында, өзінің жетістіктері жайында көптеген мәліметтерді алдық. Сізге өте көп рахмет. Біз Қайрат ағамызбен бірге сұхбат жасадық. Және де осы сұхбатта менің мақсатым өз туған жерімнен түлеп ұшқан танымал түлектердің өмірлерімен танысу болатын. Және де мен өз мақсатыма жеттім деп ойлаймын.